Екпе ал да еркін жүр. Израильде коронавирусқа қарсы препаратты салдырған азаматтарға осында мүмкіндік берілді. Яғни ковидке қарсы вакцинаның екі дозасын алған Израиль азаматтарына жасыл төлқұжат беріле бастады. Ол арқылы тұрғындар спортзал, театр мен концертке емін-еркін барады. Израиль қалыпты өмірге оралуға тағы бір табан жақындап отыр. Құжатқа қол жеткізген тұрғындар үшін жуырда музыкалық концерт ұйымдастырылды. Ол ашық аспан астында өтіп, кешке қатысу үшін адамдардың тек ел үкіметі растайтын сертификат талап етілді. Мұндай шараның ұйымдастырылғаны өте керемет. Себебі біз ұзақ уақыт бойы үйден шықпай өмір сүріп келдік. Енді жасыл төлқұжаттың арқасында осындай кештерге емін еркін бара аламыз. Бұл өте маңызды. Бүгін осында кешке қатысып жатқанымызға қуаныштымыз. Үйде өткен бір жылдан кейін өнермен тыныстап, концерт көргенімізге ризамыз. Дегенмен аталған құжатқа қатысты қиындықтар да жоқ емес. Атап айтқанда, денсаулығына байланысты вакцина егуге болмайтын кісілер енді қайтпек. Балалар ше, сонда олардың құқығы шектелгені ме? Осы мәселенің шешімін табу жолында жергілікті заңгерлер қазір бас қатырып жатыр. Ковид төлқұжаттың жұртты бөліп жару сияқты кемшілігі бар болғанына қарамастан, еуроодақ елдерде оны енгізу жағын қызу талқылап жатыр. Әсіресе экономикасы туризмге тәуелді мемлекеттер. Өйткені саяхат саласы қазір ең ауыр күйді бастан өткеріп келеді. Сондықтан болар, кеше видео байланыс арқылы отырыс өткізген еуроодақ елдерінің басшылары вакцина алғандардың бәріне электронды төлқұжат беру туралы бастама көтеріп, бірауыздан қолдады. Дегенмен оны қолданысқа енгізу механизмдері қандай болары әзірге белгісіз. Оған шамамен 3 айда уақыт керек екен. Азаматтың вакцина қабылдағанын растайтын сертификатты енгізу мәселесіне келер болсақ, оны бәрі қолдап отыр. Бұған дейін Франция арнайы сертификат енгізуге түбегейлі қарсы болған еді. Өйткені бұл құжат ел азаматтарын екіге бөледіміз. Ұлыбритания билігі де жаңа талапқа қарсы. Сондықтан ковид төлқұжат енгізу идеясынан бас тартып отыр. Борис Джонсонның айтуынша, үкіметтің ел азаматтарын вакцина алғандар мен алмағандар деп екіге бөлуі дұрыс емес. Бұл ел арасындағы теңсіздік тудырады дейді ол. Бірақ шетелге шыққан британдықтардан вакцина туралы анықтама талап етілсе, ел азаматтары оны емдеуші дәрігерлерінен ала алады екен. Аталған құжат Ұлыбритания үшін жаңа нәрсе. Өйткені біздің елде театр немесе папқа кіру үшін арнайы құжат талап етілген кез ешқашан болған емес. Бұл өте күрделі жайт. Өйткені Британия үкіметі вакцина қабылдаған немесе белгілі бір себептермен екпе салдыра алмайтын азаматтарды дискриминациялауға жол бермейді. Вакцина қабылдаған жұртқа арнайы төлқұжат үлестіру ісіне дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да қарсы шықты. Үйім өкілдерінің айтуынша, екпе алған адам айналасына қауіп төндірмейді деген пікір әлі дәлелденген жоқ. Яғни белгілі бір азамат вакцина салдырса да, оның ағзасында вирус қалып қоюы мүмкін. Сәйкесінше қауіпті инфекцияны өзгелерге де жұқтыруы ықтимал.